Та-да-да-дан. О, банкті тонап, ақшаның бәрін алып алдым. Енді қашу керек. Қай жаққа қашсам екен? О, черт, полиция келе жатыр ғой. Чик-чик-чик-чик. Ай, қашу керек, қашу керек, қашу керек. Сумен қашсам ба екен? Үйлердің арасымен қашсам ба екен? О, ладно, былай қарай қаша берейік. О, мына робот та келе жатыр ғой. Я, қаштым, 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 қаштым. Ей, мына жақта. О, полиция, көмектесемін қазір мен саған. Мен қазір, о, трансформация боламыз. Мен робот қазір қайыққа айналам. Бір жағым мотоцикл болады, ал бір жерім самолет болып кетеді. Ешқайда да қаша алмайды, достым. Қазір біз оны ұстап алатын боламыз. Так, қайық суға кетті, мотоцикл үйлердің арасымен кетті, самолет ұшты. А, мен көрдім, достар. О, міне, міне. А, ұсталдың ба? Ұстадық, достар, біз ұрлықшыны. О, полиция, міне, ұстадық. Енді апарып түрмеге қамаңызсың бұны. О, кеттік. Рахмет. О, уи, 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 уи. Ал, ұрлықшы, қашқын, енді жазаңды тартып түрмеде жат. Енді шығармаймыз сені біз. Қой, роботқа барып рахмет айтайын. О, робот тобот, саған көп рахмет. Мә, сен қалай үшке бөлініп кеттің? Күшті робот екенсің сен. Қайық та болып кеттің, самолет те болып кеттің, мә. Еще мотоцикл да болып кеттің. Сен робот тобот күшті екенсің, достым. Екеуміз енді дос болайық. Жарай ма? Тағы бір қайық болып, самолет болып көрсетші маған. Мә, мен қызығып тұрмын саған. Сен қазір робот болып жатсың ба? Мә, қараңдар, достар. Аяқтары қайық болып кетті. Суда жүзетін қайық болып кетті ғой. Мынау денесі мотоцикл болып кетті. Мына қараңдар, достар. Ал үсті самолет болып кетті. Ататыны бар самолет. Қараңдар, достар, мә, не деген робот мынау? Трансформер робот. Мә, керемет, достар. Рамазан қандай роботты ойлап тапқан, иә, достар? Сол үшін Рамазанға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Мінекей, робот болды. Достар, ұрлық жасауға болмайды. Ұрлық түбі қорлық дейді. Ақша керек болса, ата-анамыздан сұрайық, ұрлық жасамайық. Бізге тіркеліп, лайк